Assalamu alaikum, hurmatli ko'rilmanlar, xayrli tong. Bir bavrimizning o'tinishi bo'yicha mana qizanoqlarga qanday dorilar sepu kerak, shu yo'lda aytib o'tamiz. Mana mana yod, omega raствор және спирт. Осы үшеуін қостық, міне осындай түрі өзгереді. Ішіне су салғанбыз. Әрқайсынан 3 тамшыдай қылдық 1,5 литрге. Егер сіздерге көбірек істейтін болсаңыздар, 10 литр суға әрқайсынан бір 25 мына түріне қарап өзі біле бересіздер. Егер аз болса құясыздар, 25-30 тамшыдай тамызып осылай жасап аласыздар. Қазір мына мынаны қазір сол қызанаққа себеміз. Және бір айта кететін нәрсе, егер үйлеріңізде чеснок болса, чеснокты да езіп батлашкаға салып қойсаңыздар, ол өзі білесіздер ащысы шығып ол да пайда береді. Чесноктың, үйдегі чесноктарды да сол батлашкаға салып қойып, немесе өзі езіп су құйып араластырып осындай батлашкаға құйып сепсеңіздер болады. Немесе үйдегі сыпырғы дейді ғой, сонымен шелектен салып сүйіп шықсаңыздар болады. Енді қызанақтарымыз Аллаға шүкір осылай сүйіп шығамыз, ауырып тұрған жоқ Аллаға шүкір, бірақ сонда да осылай сүйіп шыққан дұрыс. Мына көп адамдар біледі, бұларда адамдар сияқты жаны бар. Бізде айтады ғой анау еврейлер ауырмай тұрып докторға барады, орыстар ауырғанда барады. Біздің мұсылмандар ауырып қатты ауырғаннан кейін барады дегендей. Енді барлық мұсылмандар олай емес қой, бірақ біздің көп мұсылман бауырларымыз сол жасыратын жері жоқ. Ол өзіміз де бармай жүрміз, расын айтқанда бір жеріміз ауырса сразу бармаймыз, сол өтіп қатты ауырғаннан кейін барамыз да. Сол сияқты бұлар да ауырмай тұрып оларға әлі болса алдын алып осылай сүйіп шығуымыз керек. Ауырмаса да көп, кеше бір неде менікі ауырып тұрған жоқ, керегі жоқ дейді. Ол керегі жоқ деген әңгімені айтудың керегі жоқ. Керек болмаса да, керек болса да осылай себу керек. Неге дегенде, ол сол болатын аурулардың алдын алады. Міне Аллаға шүкір, міне гүлдеді, бірақ сонда да сүйіп шығып жатырмыз. Міне көзге көрінбейтін мынандай зияны жоқ шыбындар пайда болған. Бұл ертеңгі күні ешкім не бере алмайды ғой, осылардың зияны жоқ деп. Бірақ осыларды да жоқ қылуымыз керек. Және бір айта кететін нәрсе, көбінесе мына түп жағында құмырсқалар болса, сол даже болса сол құмырсқаларды да жоқ қылыңыздар. Осындай жерлерде құмырсқа болса, сүйіп немесе басқа жолдармен жоқ қылыңыздар. Осы құмырсқада көптеген осы көкөністерге, жеміс жидекке сол ауру алып келеді. Сол үшін құмырсқаларды да әләжі болса жоқ қылудың әләжін істеуіміз керек. Мінекей осылай сүйіп шығамыз. Егер ауырып басқа да нелер пайда болып жатырған болса, осылай сіздер мына жапырақтарын астыңғы жағын жұлып алып сол жеміс жидекке қарсы дәрі сататын жерлерде осы жапырақтарын көрсетсеңіздер, сол бойынша сіздерге сол дәрісін береді. Енді бұның әрбір өсімдіктің, әрбір жеміс жидектің, көкөністің ауруына қарап сол дәрісі себіледі. Немесе сол тыңайтқыштары жетіспеушіліктен де сол ауру пайда болады. Тыңайтқыш дегеніңіз мынау адам сияқты сол азық тамақтану, азық
adam денесине кандай витаминдер керек, бул көгөнүстөргө да сондай ар түрлүү витаминдер керек. Неге? Неге дегенде, буларга да суу керек, буларга да аба керек, буларга да сол кальций, магний, фосфор сол сыякта. Энди дурус буларга сол жапырактарына, шакаларына бир белги бермесе де азык берип койсоңуздар, тыңайткычтарын, ол өтө дурус нерсе. Неге дегенде, булар суун ичти, абасын алып туруп да тамагын жеди деген сыякты, буларда да сондай керекті, қажетті тыңайткычтарын берип туруу керек. Сонда гана бул өзүнүң жемисин береди. Ар бир көгөнүскө, жемшидекке карау керек. Ар бир шакасына, ар бир бутагына не болуп жатырыпты, сол сыякты карау керек. Неге дегенде, карамасаңыздар бул өзүнө өзү болмайды. Суу ичкиси келип турма, мындай жапырактары сал солуй бастайды, өзү билинеди. Сол убакта суу берүү керек. Эгер саргая бастады ма, кальций немесе магний жетпей жатырыпты, немесе бәрін араластырып, буларга эң керектиси сол азот, кальций, магний үшөөгү. Ал мынау башка бир аурулар немесе түрү өзгергенде, сол өздериңиз изденип, сону тауып, соган карсы сол тыңайткычты берүү керек, немесе дарылерин берүү керек. Сонда гана осы бакчаңыздагы көгөнүстөр жакшы өнүм береди. Жана бир айта кететин нерсе, осы көгөнүстөрдү таңда суугаруу керек, кийин кечте суугаруу керек. Күндүз күн ыстыкта суугарууга болмайды. Жана булардын жанагы айтып өткөндөй, ар күнү эртелеп туруп, сол шакаларына эринбей, сол карап чыгуу керек, не болуп жатырыпты. Эгер бирөө бир шакасына бир кандайдыр не пайда болсо, сондай бир курттар немесе, сону тез арада жок кылуу керек. Неге дегенде, алар бири бирине жугуп, бири бирине ауруу сыяктуу бири бирине тарап кетет. Сонун үчүн алдын алуу үчүн сол күндү текшерип туруу деген сол. Мына осылай сүйүп чыгабыз. Мінекей. Мен осы көшөттөрдү өзүм кыста эгип, өзүм таярладым. Неге дегенде, эгер помидорлоруңуз жакшы болатын болсо, сол өзүңүз көшөт кылганыңыз жакшы. Неге дегенде, билесиздер кандай помидор болатынын. Сол үчүн өзүңүз таярлаганыңыз дурус. Мен осы 5 катар осы помидор, кейін ар жағында бір екі қатар және помидорымыз бар. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Егер де басқа да қызықты, керекті, қажетті бейне баяндар болса, осылай түсіріп барамыз. Және бүгін және розаны қалай көбейту, сол жөнінде де бір бейне баян түсіреміз. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жақсы, сау болыңыздар.